Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгін 4-ші дәріс білімдерді ұсынудың логикалық моделі және өнімдік моделі. Жоспар логикалық модель, логикалық лингвистикалық модель, өнімдік модель. Білімді ұсыну модельдері негізгі ұғымдар мен анықтамалары. Логикалық модель дегеніміз формальды жүйеге негізделген білімді ұсыну моделі. Мысалы, предиктивті есептеу. Логикалық лингвистикалық модель бұл шешілетін міндеттерге байланысты формалды жүйе элементтерінің барлығын немесе бір бөлігін өзгерту рәсімдері енгізілетін формалды жүйені кеңейтуге негізделген модель. Логика. Логика тұжырымының негізделген анықтаумен, яғни белгілі факторларға сүйене отырып, осы тұжырымды шығаруға болатындығын дәлелдеуге мүмкіндік беретін әдістермен айналысады. Логика қандай болады? Яғни ол монотонды, монотонды емес, және анық емес логика болып бөлінеді. Монотонды логика дегеніміз, монотонды логика жабық әлемнің логикасы, кейбір ресми жүйе. Яғни егер тұжырым кез келген қадамда мәлімдеме алса, онда ол келесі қадамдарды да қолданылады. Монотонды емес логика. Монотонды емес логика бұл ашық әлемнің логикасы. Яғни жүйеге жаңа ақпарат түскен кезде бекіту өзгеру мүмкін. Бұл логика күрделі пәндік салалармен айналысатын зияткерлік жүйелерге тән. Егер сараптамалық жүйелер монотонды логикалық жүзеге асырса, онда олар статикалық деп аталады, егер монотонды емес болса, динамикалық. Анық емес логика. Анық емес логика бұл сандық емес, сапалық анықтамаларды қолданатын логика. Көбінесе бұл жиілік лингвистикалық айнымалысының анық емес анықтамалары, яғни жиі, сирек, өте сирек, ешқашан, әрқашан және тағы басқалары. Логикалық қорытынды. Логикалық қорытынды бұл аксиомалар мен шығу ережелерін қолдана отырып, тергеуге әкелетін пайымдау тізбегі. Логиканың негізгі формаларының бірі формула арқылы көрсетілген modus ponens формуласы болып табылады. Яғни, егер А болса, онда Д да бар. Өнімдік ережелері. Бұл модельде білім типтегі ұсыныстар түрінде ұсынылады. Егер шарт, онда әрекет. Шарт дегеніміз белгілі бір сөйлем, білім базасында іздеу жүзеге асырылатын үлгі, ал әрекет іздеу сәтті аяқталған кезде орындалатын әрекеттер жиыны. Олар аралық болуы мүмкін, одан әрі шарттар ретінде әрекет етеді және жүйенің жұмысын аяқтайтын терминалды немесе мақсатты болуы мүмкін. Білімдер қорының құрамындағы кез келген өнім ережесі екі бөліктен тұрады. Антецедент және консеквент. Яғни осы екі бағытта енді бөліп-бөліп айтайық. Антецедент бұл ереже пакеті. Логикалық байламдармен байланысқан қарапайым сөйлемдерден тұрады және немесе. Консеквент қорытынды немесе белгілі бір фактыны немесе орындалуға жататын белгілі бір әрекетті көрсететін бір немесе бірнеше сөйлемдерді қамтиды. Оның ережелері келесі түрде жазылады. Антецедент, консеквент. Өндіріс жүйелерінде білім келесі құрылым бар арнайы ақпараттық бірліктердің жиынтығы түрінде ұсынылады. Яғни өнімнің атауы, қолдану аясы, басты шарт, ядро жағдайы, егер А болса, онда В, соңғы шарт. Қолданыс сферасы осы өнімді бекітілген білімді қамтитын пәндік аймақтарды көрсетеді. Алғы шарттар, немесе бастапқы шарттар, қызығушылық саласындағы көп деген ережелерге белгілі бір тәртіпті, олардың қолданудағы басымдылығын белгілейді, шарттал белгілі бір ережені қолдану мүмкіндігін анықтайды, өнімнің өзегі, егер А болса, онда Б, өнімдік ереженің мәнін құрайтын түрлендіруді сипаттайды. Онда А және Б әртүрлі мағынаға ие болуы мүмкін. Кейінгі жағдайда осы өндірістік ережеге жұмыс істеген кезде не істеу керектігін көрсетеді. Өндіріс жүйелері екі түрге бөлінеді: тікелей және кері қорытындымен. Тікелей шығару пайымдау жұмыстары, яғни деректердің гипотезасы. Кері жағдайда кейбір гипотезаны дәлелдеу немесе теріске шығару ізделеді. Тікелей және кері ойлау тізбегінің комбинациясы жиі қолданылады. Қарапайым өнімдердің мысалдары.
Егер найзаға жарқылдаса, күн күркірейді. Егер үйде өрт шықса, онда 01 телефоны бойынша өрт сөндіру командасын шақырыңыз. Егер нұсқаулықта қалада театр бар деп көрсетілсе, онда біз сол жерге баруымыз керек. Көріп отқандай, бұл қарапайым өнімдердің мысалдары. Жалпы жағдайда өндіріс жүйесі келесі компоненттерді қамтиды. Көптеген фактілерді қамтитын мәліметтер базасы, өнімдер жиынтығы бар ережелер базасы, аудармашы, логикалық шығару механизмі немесе өнімдермен жұмыс істеу ережелері. Өнімдер мемлекеттер арасындағы ауысу түрінде болуы мүмкін білімді білдіру үшін пайдалы. Яғни ол жағдай мен әрекет, сәлемдеме мен қорытынды, себеп пен салдар. Өнімдердің кемшіліктері – адамға тән білім құрылымдарының айырмашылығы. Бұл процесті басқару қиын. Ұғымдардың жалпы иерархиясын елестету қиын. Ережелердің өз ара қатынастарының белсіздігі. Білімнің тас бейнесін бағалаудың қиындығы. Білімді өңдеудегі төмен тиімділік. Өнімдердің артықшылығы – модульдігі, көрнекілік, құрылымның бірліктілігі, табиғаға түріне байланысты болуы, я нағыз табиғи түрі, толықтырылудың қарапайымдылығы және логикалық шығару механизмінің қарапайымдылығы. Тұжырымдаулардың жалпы иерархиясының икемділігі ол ережелер арасындағы байланыс ретінде ғана сақталады. Өндірістік модель көбінесе өнеркәсіптік сараптамалық жүйелерде қолданылады. Ол әзірлеушілерді өзінің көрнектілігімен, жоғары модульдігімен, толықтырулар және өзгертулердің қарапайымдылығымен және логикалық шығару механизмінің қарапайымдылығымен тартады. Өндірістің тәсілдері немесе бос эксперттік жүйе, сарапшы жүйелері, аспаптық жүйелер деп қарастырамыз. Енді алдарыңызға бекіту сұрақтары ұсынылып отыр. Яғни сіздер білім модельдерінің жіктелуі сұрағына шоғыды басқару стратегиясы дегеніміз не екенін, мәлімдемешілерді есептеу, бізде осы айтылғандай пропозициялық функцияны және предикатты анықтау, предикаттардың есептеу, кванторлар туралы түсініктеме беріңіз және предикативті есептеу мысалдарына тоқталып кетуін сұралады. Осымен бүгінгі қарастырған тақырыбымыз аяқталды. Сұрақтарыңыз болса, форумға жазуыңызға болады.